қазақстандық палуан азамат дәулетбеков ұлан батырда еркін күрестен азия чемпионатында топ жарды ол 86 келге деңгі салмақта финалда үндістандық дипак Куниямен кездесіп 6 да бір есебімен тізе бүктірді естеріңізге сала кетейік бұған дейін басқа бес қазақстандық еркін күресші азия чемпионатының медалін жеңіп алған болатын 57 келге деңгі дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен рахат қалжан мен нұрқожа тайпанов күміс жүлдегер атанса ақбар құрбанов Сырбас, талғат және мамет ибрагимов қола жүлдеге ие болды